Армардақта ғайын эфирде бір аптан түйіндеп, елімізде орын алған маңызды оқиғаларды көз ғырақты көрілменге жеткізер Қазақстан тынысы ақпараты хабары. Студияда мен Тұмарым Бабасанова. Қарапайым заттар экономикасы бағдарламасы бойынша Қызылордада 47 жоба қаржыландырылды. Кәсіпкерлерге жалпы көлемі 6,16 миллиард теңге несие берілді. Бизнес-кентал азаматтардың басым бөлігі аймақта кенжелеп қалған кәсіп түрін өркендетуді жоспарлап отыр. Қарапайым заттар экономикасы ата айтып тұрғандай, бұл күнделікті тұрмысымызда қолданылатын дүниелер, үстімізге киіп жүрген киім-кешек, ішер ас-ауқат, құрылыс материалдары. Бұлардың көпшілігі бізге сырттан келеді, ал оны жергілікті жерде өндіруді көбейту мақсатында өткен жылдан бастап несие беріле бастады. Мәселен, біз тұрған мына шағын цехта айына 10 мың келі ет өнімдері шығарылады. Цех төрттіліктің етін көрші облыстардан сатып алады. Айына 10 тонна ет пайдаланады. Филе, фарш, пельмен секілді 16 түрлі өнім шығарады. Кәсіпкерлік нысаны 15 адам жұмыспен қамтып отыр. Керемет атауымен дайындалатын өнімге сұраныс жоғары. Әзірге цех өнімін облыс халқы тұтынуда. Көктемнен бастап сауда көлемін арттырып, ет өнімдерін көрші өңірлерге жіберу жоспарда. Кәсіпкер шаруасын онан әрі ширату үшін жоба құрды. Ол бойынша 29 миллион теңгенің жеңілдетілген несиесін алып, қосымша цех ғимаратын салуда. 2019 жылы дамудан палата предпринимательден де атамекен деген солардан сонда ұсыныс келді. Осы қазір осы кезде субсидия беріледі екен малы предпринимательдерге. Төмен пайызбен ноябрь айында субсидияны алдық, құрылысты бітіруге мақсат қойдық өзімізге көктемде. Арғарай сосын мына цехті уже үлкейтеміз. Қарапайым заттар экономикасы бағдарламасын жүзеге асыру мақсатында өткен жылы өңірлік жобалық кеңсе құрылды. Кәсіпкерлер 105 жоба ұсынды. Бүгінгі күнге дейін 47-сі мақұлданып, қаржыландырылды. 18 жоба қаржы институттарын қарауында болса, қалғандары құжаттарын жинақтауда. Бастысы несиенің пайыз жеңілдетілді. Төлеу мерзімі ұзартылды. Қаржыландырылған жобаның ең төмені 4 миллион, ең жоғарысы 4 миллиард теңгені құрайды. Қолдау тапқан жобалардың арасында ауыл шаруашылық, өңдеу өнеркәсібі және әлеуметтік нысандар бар. Басқа бағдарламаға қарағанда жинайтын жаңа құжаттары тез жиналады. Жол картасы болса 8% алатын болса, бұл жерде 6% алатын. Сосын жаңағы жақта 5% болса, мына жақта 7 жылға дейін береді. 47 жобаның ішінде бір екі жеке кәсіпкер мектептерін соғып, бүгінгі күні біреуі жұмысқа қосылып тұрды, екіншісі соғылып отыр. Қарапайым заттар экономикасы негізінде кәсіпті дөңгелетуге ниеттілер қатары биыл да аз болмайды. Көпшілігі өңірде кенжелеп тұрған кәсіп түрлеріне бетбұрыс жасамақ. Жаңа жылдан бастап Түркістан қаласында жолақы қымбаттады. Бұрын қоғамдық көліктердегі билет құны 50 теңге болса, енді 70 теңгеге көтерілді. Тариф бағасы жоғарылаған соң қызмет сапасы да жақсаруы тиіс. Алайда облыс орталығында осы талап орындалмай отыр. Себебі рухани шаһарда жұрт әлі күнге кішкентай көлікке мініп, кешке жақын таксилетіп жүр. Мәселенің мән-жайына Мақсұт Жарылғасын үңіліп қайтқан болатын. Жылдың жаңарғанымен жолақының қымбаттағанына 7 күн өтсе де, облыс орталығындағы қоғамдық көліктің жағдайы мен қызмет көрсету сапасы баяғыдай. Бұрынғыдай 50 емес 70 теңге төлесе де, жұрт әлі күнге ескі әрі тар автобустармен қатынауға мәжбүр. Оның үстіне жүру жиілігі мен кешке қарай жүру уақытының да сапасына налиды халық. Негізінде жолақы қымбаттағанда билікпен жауапты компания тарапында арнайы келісімшарт түзілгенді. Сол талап бойынша жыл соңына дейін қоғамдық көліктер жаңарып, қызмет сапасында жақсартуы тиіс болатын. Сонымен қатар шартқа сәйкес көліктер қыс мезгілінде кешкі сағат 21:00-ге, ал жазда 22:00-ге дейін жүруге міндеттелген. Бірақ бүгін аталған келісімшарт бойынша тек бір ғана талап орындалды. Ол жолақының қымбаттағаны. Форма дайын емес әлі. Қазіргі таңда бір қала ішінде 270 қоғамдық көлік болса, соның 100-і автобус, қалған шағын автобус болып табылып отыр. Жаңа біз информационный табло іліп қойдық, әр автобустың ішіне өз нөмірімізді беріп, видео арқылы түсіріп жіберген жағдайда біз шара көреміз. Ал билік басындағылар болса, әзірге талаптардың орындалуына уақыт бар екендігін айтып, жайбарақат отыр. Көптеген талаптар қойдық, қазіргі уақытта соған сәйкес келісімшартқа түзетулер енгізілді. Әр пункт бойынша өзінің уақыты бар. Мысалы, қоғамдық автобустардың санын жаңарту бойынша, барлығын жаңарту бойынша осы 2020 жылдың аяғына дейін жаңарту керек деп талап қойылып отыр.
Екі жақты келісімге сәйкес келешекте тасымалдаушы мекеме ардагермен, мүгедектерге, көпбалалы аналармен, студенттерге және мектеп оқушыларына жеңілдіктер жасауы тиіс. Сондай-ақ барлық қоғамдық көліктерде кондуктордың болуы, жүргізушілердің еңбек ақысын көтеруі шарт. Әзірге бұл талаптар толық орындалмай отыр, уақыт бар. Десек те халықты сапаны жақсартпай тұрып, бағаның қымбаттағаны қынжылтады. Түркістан облысынан Мақсұт Жарылқасын, Дидар Әубәкірұлы, арнайы Қазақстан тыныс үшін. Солтүстік Қазақстан облысының 22 жастағы тұрғыны балабақша ашты. Жас кәсіпкер Сержан Каналбек Тимирязев ауданында бүлдіршіндерді мектепке дейінгі біліммен қамту мәселесін шешуге елеулі үлесін қоспақ. Балабақша әзірше 24 орынға шақталған. Болашақта 60 баланы қабылдамақ. Сержан Каналбек үшін 2010 жыл жемісті болды. Жігіт 22 жасында кәсіпкерлікке қадам басып балабақша ашты. Құрылыстан хабары болғандықтан ол 5 жыл қаңырап тұрған ғимаратты қалпына келтірді. Бұл жұмыстарға 20 миллион теңге жұмсаған. Сержан Шымкент қаласының тумасы. Ол еңбек бағдарламасы аясында еліміздің оңтүстік өңірінен отбасымен былтыр қоныс аударды. Инвестор болып осында келдік өзіміз. Өзіміз ақшамыз шығарып осында өзіміз үй салып отырдық. Осы жағдайдың бәрін өзіміз жасап жатырдық. Өзіміз ақша салып осында зданияны ремонтын жасап бітірдік. Балабақша Тимирязев ауылынан алшақта орналасқан. Жолда нашар. Аудан әкімі Нұрлан Кеңесов жолды қалпына келтіреміз деп уәде берді. Бұл кезінде мектептің ғимараты болған, 5 жыл бос тұрды. Алдағы уақытта осы ғимараттың маңайын абаттандырамыз. Ойын алаңқайын салып береміз. Инфрақұрылым, коммуникация бойынша көмек жасалады. Сондай-ақ балабақшаға апаратын жолға орташа жөндеу жүргізіледі. Бұл мекемеде әзірше 2 топ ашылған. 24 бүлдіршін қабылданды. Дені тұрмыс жағдайы төмен отбасыдан. Осы санаттағы азаматтарға жекеменшік балабақшада жеңілдіктер қарастырылыпты. 6000 теңге болады бір балаға да. Бір үйден 2 кісі болса 4000 теңгеден болады бізде бағасы. Сондай жеңілдіктер бар. Жағдайы төмен жаңағы нелерге қажы жерден остановка қоямыз, қажы жерден таңертеңгісін алып, кешкісін апарып тастап отырамыз. Балабақшада 20 адам жұмыс істейтін болады. 4-еуі педагог. Берік Қасен, Кенесары Олжабай, арнайы Қазақстан тынысы үшін. 19 қаңтардан бастап Қостанай теміржол вокзалынан арнайы вагондар қатынайтын болады. Олар бірнеше бағыттарға арналған. Вагон іші заманауи талаптарға сай жабдықталған. Мұнда аяқ қолы арбаға танылған кісілерді есту қабілеті төмен және зағип жандар үшін барлық жағдай жасалған. Жақында Қостанайға келінген бұл вагондардың бір қарағанда басқалардан еш айырмашылығы жоқ сияқты. Дегенмен, ішкі жабдықталуымен ерекшеленеді. Міне қазір мен тұрған вагонда мүгедек кісілердің жол жүрісін жайлы ету үшін барлық мүмкіндіктер қарастырылған. Мәселен, қозғалыс қауіпсіздігін қамтамасыз ететін құралдар және байланыс жүйелерімен қамтылған және де ыңғайлы жерде теледидар орнатылған. Электронды басқару пульттері, жол серіктерді шақыратын түймешектер, аудио бейнетрансляция, кондиционерлер, сондай-ақ жылыту жүйелерімен қамтамасыз етілген. Купеге кіретін есіктер де кең әрі ыңғайлы, яғни қол арбаның еш кедергісіз кіруі үшін жабдықталған. Вагон ішінде жуынатын бөлме бар. Сондай-ақ мұнда мүмкіндігі шектеулі азаматтарға арналған автоматтандырылған көтергіштер қарастырылған. Осы вагонда бір специальный подъемник бар. Инвалид осы подъемникпен коляскамен бірге көтереміз вагон ішіне. Сосын вагон ішіне былай кіретін мынау есіктің тағы да не бар, дәретхана бар, умывальник бар, қол жуатын бәрі нет осы жерде. И бір бөлмесі бар отдельно инвалидқа, и қасындағы жүрген адам сопровождениеда. Міне екі орын бар, екі төсек бар. Отыратын орын бар мында. Вагондардың дәлізі мен санитарлық тораптары кең, мүгедектердің арбасымен еркін жүрулеріне есептелген. Теміржол көлігі барлық халықаралық стандарттарға сай келеді. Сәтін салса, мүгедектер мен оларды алып жүретін адамдарға арналған вагон 19 қаңтарда іске қосылмақ. Қазір қажетті құжаттар ресімделуде. Қазір біз 8 вагон алдық. Жаңа вагондар 8. Бізде 3 направление осы жерде бар. Қостанайда, Қостанай арқылы, Қостанай Қарағанда и Қостанай Алматы деген. И 4-ші направление бізде еще Алматыда Петропавловск деген бар. Осы бәрі составтарда бір-бір вагоннан штабной вагондар қоямыз. Бұл кембағал кісілер үшін ерекше қамқорлық. Теміржол қызметін пайдаланатын халықтың қажеттілігін толықтай өтеуге тырысатындарын жеткізді мамандар. Бүгінде 40-қа жуық вагон заман талабына сай. Инара Барсақбаева, Қазақстан тынысы үшін. Орал қаласында тәртіп сақшылары браконьер жедел алдын алу шарасы аясында тоннадан астам балықтың сирек кездесетін түрін заңсыз аулап, тасымалдаумен айналысқан браконьерлерді қолға түсірді. Қазір тергеу амалдары жүргізілуде.
Облыстық ішкі істер департаментінің мәлімдеуінше, Сартау шағын ауданы маңында Lexus көлігі құрықталды. Оңай олжаға кенелгісі келген 1986 жылғы азамат балықтарды көршілес Атырау облысынан тасымалдаған. Тексеріс барысында 1000 келіден астам балықтың сирек кездесетін түрі тәркіленді. Айта кететін болсақ, мына азамат осы джип автокөлігімен көршілес облысынан, Атырау облысынан заңсыз осындай балық тасымалдау кезінде ұсталған, тоқтатылып, қазір тексеріс жүріп жатыр. Қазір мына осы балықтардың санын білеміз, түрін білеміз, қандай түр екен, сосын әрі салмағын білеміз. Соған қарап, оған ешқандай рұқсатты құжаттары жоқ. Аталған дерек бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 196-шы бабымен сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Айта кетейік, Батыс Қазақстан облысында браконьер жедел алдын алу шарасы 5 қаңтардан 6 қаңтарға дейін жүргізілуде. Шара барысында құрылған топтар заңсыз аң аулап, ормандардағы ағаштарды кесіп жүрген қылмыскерлерді құрықтады. Бұл балықтар бүгін таңдайында дәлел ретінде қазір уақытша тоңазытқышқа әкеліп тапсырылады. Бұл балықты бүгінгі таңда қазір тамаққа пайдаланылмайтын, қолданылатын болатын болмайтын сараптама шешеді. Сосын ар жағында бұларды ИП Урал, мына управление финансов деген бар, бізде солар ары қарай бұны не комиссионы құртады, не болмаса бана ары қарай үкіметтің несіне қарай кетеді пайдасына. Дей тұрғанмен заңсыз балық аулаушылар айылын жияр емес. Сол себепті осы саладағы заңнамаға бірнеше өзгерістер мен толықтырулар енгізілген. Ақтөбе облыстық полиция департаменті ең үздік тергеушілерді анықтады. Мықтылар тергеу және жедел криминалистикалық бөлім жұмысының жылдық қорытындысы бойынша іріктелді. Енді олар ішкі істер министрлігінің марапатын алмақ. Ақтөбелік әріптесім Жанар Датқызы әңгімелейді. Айболат Баймурзиннің құқық қорғау саласындағы еңбек өтілі 4 жыл, қаржы полициясы академиясы мен ішкі істер министрлігі Алматы академиясының түлегі, нөмір 3-ші қалалық полиция бөлімінің анықтаушысы болып жұмыс істейді. 400-ге жуық қылмыстық істі қарап, кідіртпей сотқа жолдаған бөлімшедегі 20 анықтаушының ішіндегі ең қырағысы осы Айболат. Басында жаңа менің әкемнің інісі, ағам, полиция майоры Тасқожин Нұрболат Балмырзалы. Соның ізінен қуып келдім. Болашақта генерал болсам, алдағы уақытта. Кез келген полиция қызметкерінің арманы деп ойлаймын. Қылмыстың алдын алу, болдыртпау, қоғамның тыныштығын сақтау, халықтың полицияға тек сенімді болған қарай. Күдік тұтылғанның, адамның тағдырын шешеміз. Біз қылмыстық жауапкершілікке тартамыз. Оны қылмыстық іс-әрекетін саралаймыз және заң шешім қабылдап, сотқа жолдауын қамтамасыз етеміз. Үздік тергеуші деп танылғандардың бірі 28 жастағы Жанар Исмағұлова. Аға лейтенант былтыр 60-тан астам істі қарап сотқа жолдаған. Оның жартысынан көбі аса ауыр қылмыс санатынан. Жанар бар ғұмырын құқық қорғау саласына арнамақ. Мамандық таңдауда жаңылыспағанына сенімді. Қылмыскерді құрықтап, бұлтартпайтын айғақтар тауып, ақ қарасын анықтауға сауаттылық жеткіліксіз. Адалдық пен қырағылық та керек дейді ол. Қылмыстардың санын азайту және де жаңағыдай мемлекеттік қызметте жұмыс жасау арманым еді. Мемлекетке өзімнің кішкентай болса да үлесімді қосу деген мақсат. Онда ешқандай қорқыныш жоқ. Әрине болады енді. Мысалы шыққан кезде бір аталған бір қылмыстарға әрине үрей болады, қорқыныш болады, бірақ та тергеуші болғандықтан өзіміздің сана-сезімімізбен енді ақыл ойымызбен енді жаңағыдай батылдықпен енді таңдаған мамандықты таңдағаннан кейін жаңағы барлық күш-жігерімді салып сол қорқынышты жеңеміз енді. Әрбір қылмыстық істің әділ шешілуі тергеушінің жауапкершілігіне тікелей байланысты. Облыстың ең үздік тергеушілер атанған азаматтарға мұндай атақ оңайлықпен келген жоқ. Нәтижелі жұмыстың арқасында қол жеткізіп отыр. Әйтсе де, облыстық полиция департаментіне тергеуші, анықтаушы мен жедел уәкіл инспекторлар жетіспейді. Қызметке келемдеуші жас мамандарды ведомство жан-жақты қолдамақ. Жанар Датқызы, Қазақстан тынысы үшін.
Жаңа жыл қарсаңында Ақтауда 12 нәресте дүниеге келді. Облыстық перинаталдық орталық дәрігерлерінің айтуынша, сәбилер салмағының ең кішкентайы 1030 грамм болса, үлкені 4345 грамм болған. Қазіргі таңда барлығының жағдайы жақсы. Маңғыстаулық әріптесіміздің бейне көрсетілімінде. Төрт жылдан кейін бауырына басқан сәбиін Алтынай Тәжібаева ұзақ күтті. 36 жастағы көп балалы ана кесірділігімен босанған. Алғашында жағдайы ауыр болғандықтан шұғыл түрде ота жасауға тура келіпті. Сәбиін аман-есен құшағына алғанына қуанышты. Әріміз таңдап, Асия деп қойдық. Қамқоршы, тіреу деген сондай мағынаны білдіреді. Дәрігерлердің көмегі өте үлкен көмек болды. Біздерге барлығымыздың жағдайымыз жасап, баламыздың жағдайын жасап, өте риза болдым. Мереке күні перзентхана қызметкерлері тынбай жұмыс істеді. Төрт ота жасалған. Дәрігерлер өмір есігін ашқан. Сегіз ұл, төрт қызың барлығының денсаулығы жақсы екенін айтты. Жалпы, бірінші қаңтардан қазірге дейін Ақтауда 200-ден аса сәби дүние есігін ашты. По сравнению с прошлым годом почти что на одном уровне. Дәрігерлер кезекшілікпен әдеттегідей жұмыс жасады. Жыл сайын осындай бала туылады. Барлығы дінаман. Қалалық перинаталдық орталықта барлық ауданнан келген дені сау, мерзімі 32 аптадан асқан әйелдер келіп босанды. Биыл егіздер, үшемдер әлі туылған жоқ. Маңғыстау облысы республикада туу көрсеткіші бойынша көш бастап тұр. Жыл сайын 20 мың бала өмірге келсе, бір күнде 20 сәби дүние есігін ашады. Лаура Айтқожағыз, Айкерім Ашықбаева, Саламат Қайыпов. Маңғыстаудан арнайы Қазақстан тынысы үшін. Өткен жылдың соңғы тәулігімен жаңа жыл түні Шымкент қалалық перинаталдық перзентханасында 40-қа жуық сәби дүниеге келді. Оның 18-і қыз бала, ал 21-і ұл балалар. Мереке күнін жұмыста өткізетін ақ халатты абзал жандар барлық аналар мен бүлдіршіндердің қазіргі таңда хал жағдайлары жақсы екен айтады. Тіпті алды перзентханадан шығып үлгерген. Миллион тұрғыны бар Шымкент қаласында жылына орта есеппен 30 мың нәресте жарық дүние есігін ашады екен. Бұл әрине елдегі демографиялық өсімнің жоғарылауына оң әсерін тигізеді. Айта кетерлігі, оңтүстік өңірінде биыл ұлы балалар көп туылған. Жыл басы тышқан жылының 1 мен 5 аралығында 132 бала өмірге келсе, оның 68-і болашақ ел қорғаушылары. Барлық аналар дені сау. Босанғаннан кейінгі жағдайлары өте жақсы. Сәбилері қолдарында. И нәрестелермен уже 2-3 күндері үйлеріне уже шығарылды. 31 күні де, 1-ші қаңтар күні 2020 жылы 17 жүкті әйел босанды. Оның ішінде 9-ы жаңағы ұл бала болды, 8-ы жаңағы қыз бала. Оларда асқынсыз босанды. Тұрсынай Рыспаева төрт баланың анасы атанды. Жаңа жыл түнін перзентханада қарсы алған ана оған еш қамықпайтынын айтады. Себебі нәрестесінің күн санап сауығып келе жатқаны қуантады. Дәрігерлер әрдайым қасымыздан табылып, бар жағдайымызды жасап жатыр. Перзентімнің жаңа жылмен тұспа-тұс жарық дүние есігін ашуы бұл да болса үлкен сыйлық, дейді ол. Осы жердің қызметкерлеріне үлкен алғысымды айтамын. Реанимация қызметкерлеріне, екінші этапының қызметкерлеріне. Бізге үлкен көмектерін тегізіп атыр, жақсылап қарап атыр, үлкен рахметінді айтамын. Осы жерде жаңа жылда қарсы алдық, бәріміз қызметкерлермен бірге. Шымкент қалалық перинаталдық орталығында ақауы бар, шала толған балаларды күтуге мол мүмкіндік жасалған. Өткен жылы және мереке күндері бұл перзентханада ана мен бала өлімі тіркелмеген. Сондай-ақ жаңа жылдың қарсаңында осында толған үшемдер мереке күні үйлеріне шығарылған. Шымкент қаласынан Маржан Жұрабай, Руслан Тілеубердиев, Ербол Махашев, арнайы Қазақстан тынысы үшін. Семейде қымыздан жасалған балмұздақ таныстырылды. Бірегей сүт өнімін шығару жобасын жас кәсіпкер Айдын Серікқазин әзірлеп жүзеге асырды. Ол мұны жас кәсіпкер бағдарламасы аясында бөлінген гранттың нәтижесінде жасап шығарған. Айдын Серікқазин қаламызда колледждердің бірінің түлегі. Ол мамандығы бойынша техник бағдарламашы. Диплом алғаннан кейін Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының жас кәсіпкер бағдарламасына қатысып 505 мың теңге көлемді мемлекеттік грант алады. Айдын бұл қаражатты алғашқы жарна ретінде пайдаланып, өңіріміз үшін әзірге бірегей өнім қымыздан балмұздақ жасап шығаруды ұйғарады. Бұл идеяны қырғыз кәсіпкерлерінен алдым, дейді ол. Қымыз балмұздағының негізі екі түрі бар. Қымыздан және саумалдан жасалған екеуінің түрі екі түрлі болып келеді. Осы енді бұл идея қайдан келді десеңіздер, бұл қымыздан жасалған балмұздақ бұл Қырғызстан елінде брендтеген. Балмұздақ тұтынушылардың қызығушылығын тудырды.
екі ай бойы құжаттарды рәсімдеу жүргізіп, сертификат алып, қаладағы дүкен сөрелерінде пайда болды. Осылайша ересектер мен балалар жаңа дәмі бар балмұздақтың дәмін татуға мүмкіндік алды. Дәмі енді ерекшелігі бар, дәмінен қымыздың дәмі шығады. Саумалысынан енді жылқының өздеріңіз білесіздер, сол саумалының дәмі шығады. Екеуін де татып көрдік, өте жақсы. Өтімдік мороженый болады деп ойлаймыз. Ешкім ойламаған жерден енді былай қарасаңыздар, балаға енді талабы мол болсын дейміз. Өте дәмді болды, өткені бұл табиғи ингредиенттер салған, қымыздар салған, мен барлығына осыны үлкен өзім. Жас кәсіпкердің пікірінше, ұлттық сусындарға сұраныс жоғары. Ол алдағы уақытта қымыздан өзге де өнімдерді өндіруді жоспарлап отыр. Қуаныш Рахметоллаұлы, Елжан Мағзұмов, арнайы Қазақстан тынысы үшін. Жамбыл облысының 80 жылдығына орай ашылып, ел игілігіне берілген нысандардың бірі Шерхан Мұртаза атындағы руханият және тарихтану орталығы. Өңірдің руханияты мен тарихи тоғысқан қос қабатты ғимаратқа ашылған күннен бастап-ақ келушілердің қарасы мол. Орталық екі бөлімнен тұрады. Ол тарихтану және шерхантану. Жаңадан жұмысын бастаған орталық жұмысымен Қасымжан Байкүшіков танысып қайтты. Бұл Шерхан Мұртазаның есімі берілген еліміздегі тұңғыш нысан, ата айтып тұрғандай орталықта өңірдің руханияты мен тарихын танытуға, насихаттауға қатысты жүйелі жұмыстар қолға алынып, түрлі тақырыптағы құндылықтар қамтылған. Халық жазушысы біртуар қаламгердің аты берілген орталық тарихымыздың тереңден танып білуге өнеріміз бен мәдениетімізді, әдебиетіміз бен салт-дәстүрімізді жаңғыртар рухымыздың өзегі болар бірден бір мекеме. Жамбыл облысындағы ашылып отқан бұл орталық елімізде бірегей десек те болады. Себебі бұл тек кітапхана ондай тұрғыда емес, бұл біздің рухани әлемімізді байытатын Жамбыл облысының тарихын, оның әдеби мұраларын, дәстүрлі музыкасын, фольклорын жан-жақты зерттеуге бағытталған орталық. Шығыстық сәулет үлгісінде салынған ғимараттың кіреберісінде тау тұлғаның горел мүсіні орнатылған. Екі қабаттан тұратын ғимараттың бірінші қабатында үлкен және кіші мәжіліс залдары бар. Мұнда зиялы қауым өкілдері мен бұқаралық ақпарат құралдары, қоғам белсенділері, облыс тұрғындары мен қонақтары рухани шараларды өткізіп бас қосатын болады. Руханият және тарихтану орталығы бұл үш тұжырымды бір арнаға қосылып тұрған кемел ат деп ойлаймын. Себебі Шерхан Мұртаза атындағы деп тұрмыз ғой, Шерхан өзі айтқан өзі тірісінде, мен өмірде қос қанатпен қалықтадым. Ол журналистика және жазушылық деп. Шерханның өзінің шығармашылығы, журналистикасын, оның өзінде кейін соңғы кезде жазған бір кем дүние, қақ дейлер деп атымыз ғой, қысқа әңгімелер, дәнішін ақталған құрақ көрпесе келді, үлкен бір еңбек. Осылардың бәрін халыққа насихаттап тұру керек ең бірінші жұмыс. Сондай ақ бірінші қабатта амфитеатрда өз өнерін халық назарына ұсынатын өнерпаздардың грим бөлмелері де орналасқан. Орталықтың екінші қабатында үлкен қолда Шерхан Мұртазаның әдебиеті мен журналистикасына арналған қос қанат бейнесіндегі қолжазбалар мен суреттерінен тұратын композиция жасалған. Композицияның астында қаламгер отырған екі кресло мен көзі тірісінде қолданған жазу машинасы қойылған. Біздің Жамбыл облысындағы осы рухани мұраларымыз бен тарихына қатысты бұл ашылып отырған ғимарат, ғимараттың күтеріміз үлкен деп есептеуіміз керек. Себебі Жамбыл облысы соны тарихының өзіне келсек, тас ғасырынан бастап көне дәуірден осы кейінгі орта ғасырға дейінгі бүкіл тарихтың қойнауы деп айтсақ қателеспейміз. Оған дәлел ретінде бірнеше археологиялық ескерткіштеріміз бар. Одан кейін кешегі мынау қазақ халық болып қалыптасып қандық құрғанымыздың өзі бұл қазақ тарихы үшін, отан тарихы үшін үлкен бір қасиетті мекен болып саналады. Ұлттық құндылықтарымызды дәріптеуде, ұрпақтардың сабақтастығын жасауда және сол ұрпақтарға осы бабаларымыздың жасап берген рухани мұралары мен тарихи мұраларын шын мәнінде өз күйінде аманат етіп қалдыруды жоспарға алған мекеме. Халық жазушысы Шерхан Мұртаза атындағы бұл орталықта бүгінде өңірге қатысты рухани құндылықтар, тарихи танымдар, салт-дәстүр жоралғыларымыздың бәрі көрініс тапқан.
сонымен бірге мұнда айтыскерлер мен жазба ақындарды, қаламгерлерді қолдауға арналған іс-шараларда тұрақты түрде ұйымдастырылып тұратын болады. Қасымжан Байкүшіков, Тоқтар Дерлікбаев, Жамбыл Ньюс. Халықтың өмір салтын бүкпесіз бенелетін жауқар жәдігерлерді жинақтаған қасиетті шаңырақ Ақмола облыстық тарихи өлкетану мұражайы биыл өзінің ғасырлық мерейтойын атап өтпекші. Айтулы дата қарсаңында жаңа инновациялық технологияларды қолдану арқылы экспозициядан өткізіліп, көпшілік көрермендерге есігін айқара ашты. Жарық әрі кең экспозициялық зал сөрелеріне моноблоктар қойылса, жан-жақты және толық ақпарат алушылар үшін жәдігерлерге QR-код енгізілген. Мұражай қорында 120 мыңға жоқ материалдық және рухани мәдени құндылықтар сақтаулы. Қазіргі таңда мұражайда тұрақты 13 экспозициялық зал жұмыс істейді. Фондах нашего музея хранится. Облыстық музей қорында өте құнды және сирек кездесетін 80 мыңнан астам жәдігер сақтаулы. Егер де аудандар мен қалалардағы музейдің 7 филиалын қоса есептейтін болсақ, жәдігерлердің саны 120 мыңға жуықтайды. Бұлардың барлығы дерлік Ақмола өңірінің бай тарихы мен рухани құндылықтарын паш етіп отыр деуге толық негіз бар. Биыл аймақта Алтын Орданың 750 жылдығы, Ұлы Отан соғысының 75 жылдығы және өзге де халықаралық форумдар ұйымдастырылды. Барлық талаптарға сай жаңартылған музейдің ұжымы осы шараларға белсенді түрде атсалысатын болады. Қазіргі заманғы техникалық құралдармен қамтылған мұражай ішінде халықтың рухани мұрасы, жәдігерлер мен этнографиялық туындылар, шежірелер, Ақмола төңірегінің арғы бергі тарихы тұтастай жинақталған. Қазіргі кезде Ақмола облысы тарихи өлкетану музей осы халықаралық музейлерге қойған талаптарға сай келеді. Оны қай тұрғыдан айтуға болады? Мысалы, цифровизация жағынан, QR-код біз қойдық, сонымен қатар нашар көретіндер үшін шрифт брайлмен жасалған, және естімейтін адамдарға бүкіл жағдайлар жасалған. Аудиогид деген программа бар, соны 2020 жылдың ортасына қарай сатып аламыз деп жоспарлау отырмыз. Ол деген аудиогид бәлбәлен тілде, 20 тілде, 50 тілде кез келген адам келіп, оны алып, өз қалаған тілінде бүкіл ақпаратты ешқандай экскурсия отсыз өзіні қалаған тілінде ала алады. Жаңа инновациялық технологияларды қолдана отырып жаңартылған экспозициялық залдарда өлкө тарихының ежелгі заманнан қазіргі күнге дейінгі барлық кезеңдері кеңінен көрсетілген. Басқаша айтқанда, қазіргі мұражай нағыз мәдени ағартушылық орталыққа айналған десе де болады. Павлодарда мультимедиялық мұражай ашылды. Бір сәтте 600 адамды қабылдай алатын ғимарат әлемнің ірі тарихи жаратылыстану музейлерінің үлгісімен құрылған. Мұражайда Ертіс Баян өңірінің палеозой заманынан бастап бүгінгі күнге дейінгі кезеңі қамтылған. Мұндай музей осыған дейін Қазақстанда болмаған. Оның бірегейлігін аймақ басшысы Болат Бақауов та атап өтті. Құрметті достар, құрметті павлодарлықтар, бүгінгі күн тарихқа кіретін оқиға, сондықтан баршаңызға құтты болсын. ЕРЖ компаниясы 300 миллион теңге қаражат бөліп, 2 жыл бұрын осы рухани жаңғыру бағдарламасы ашылғаннан кейін осындай ой келді бізге. Павлодар облысында, Павлодар қаласында осындай бізге мұражай, музей керек деп. Музейдің бірегейлігі шынайы археологиялық және табиғи экспонаттардың заманауи мультимедиалық технологиялармен байланысуы. Музей геология, физикалық география, ежелгі флора мен фаунасынан Ертіс Баян өңірінің палеозой заманынан бастап қазіргі кезеңге дейінгі тарихты қамтиды. Оның жалпы аумағы 2400 шаршы метрден асады. Ертіс музейі бұл 9 залдан тұрады. Оның ішінде палеонтология, археология, геология залдары, археологияның бірнеше өзінің түрлері бар, жалпы ортағасырлық археология, ортағасырлық история. 33 адам бұл музейде жұмыс жасайды. Біз өте қуаныштымыз, біздің қалада осындай жақсы әдемі жерде музей ашылғанына. Жаңа нысан бір уақытта 600 келушіні қабылдай алады. Музейде қалпына келтіру зертханасы, Glass Vision атты виртуалды киім өлшеу алаңы, Ертіс өңірдің белгілі тұлғалардың өмір баяны мен еңбектері топтастырылған. Сонымен қатар қазғонақ жерін мекен еткен аңқұстардың жасанды түрін көруге болады. Ал музейдің ерекше қайталанбас экспонаттарының бірі ежелгі мамонт. Цифрлы мұражайдың есігі Павлодар тұрғындары мен қонақтары үшін әркез ашық.
Атырау облыстық тарихи өлкетану музей теңдесіз әшекей бұйымдармен толықты. Күмістен жасалған туындылар 19-шы ғасырдың соңы мен 20-шы ғасырдың басына жатады. Топтамалы да сақиналар мен сырғалар, белдік пен білезіктер бар. Мұражай қорына еліміздің солтүстік, шығыс, оңтүстік және батыс өлкелерінен жинақталған. Бұған дейін зергерлік бұйымдар жеке тұлғаның қолында сақталып келген. Құнды жәдігерлер енді музейге келушілердің назарына ұсынылған. Зергерлік өнер тас дәуірінен басталған. Сол кезде өмір сүрген адамдар сәндік әшекелерді жануарлардың сүйегімен бамбу ағашынан және түсті металлардан жасаған. Бекзат өнер түрленіп бүгінге жетті. Оған дәлел музей қорындағы жәдігерлер. Биыл бірегей бұйымдардың 1226 данасы қабылданған. Бір қуантарлығы бұнда көпшілігі жаңағы этнографиялық көне жәдігерлер болып отыр. Бұл әшеке бұйымдарды музей қорына Нұр-Сұлтан қаласының, Алматы қаласының және осы өзіміздің Атырау облысының төңірегінде тұратын тұрғындар тапсырған болатын. Жүзге жуық зергерлік бұйымның басым бөлігі Гүлнар Аятбек, Берік Әлібай сынды жинақтаушылардың қорынан. Бұл әшекелердің ішінде Кавказ мен Моңғолия ел халықтарынан қорға тапсырғандар да бар. Олардың қатарында кісе белбеу, шашпау, бойтұмар, өңіршиек, шекелік, түйме, қапсырма мен сырға және тағы басқалары. Қазақ халқында әшекей бұйымның алар орны ерекше. Мысалға мына қыстымсық жүзік бұл бақыттың символы және жаңа өмірдің бастауы деп саналған. Ал мына білезікті әйел адамдар тек сәндік үшін тақпаған, оны жамандықтан қорғайтын бұйым деп санаған. Музей ұлттың ұлылығын ұлықтайтын мекеме. Осы ретте қазақ әшекей бұйымдар салт-дәстүрімізден сыр шертеді. Оны насихаттап келер ұрпаққа жеткізу басты міндет. Бұл мамыр айында музей қорында сақтаулы тұрған әшекей бұйымдар Ресей еліне жол тартпақ. Ол жерде көрме жасақталады. Қарағанды қаласында Қазақстан және дүние жүзінің тарихын мол мәлімет беретін вундеркинд бала тұрады. Небәрі 2 сыныпта оқитын оқушы Арсен Тапенов әлем картасын жатқа біледі. Үйренсем, көрсем деп білімге құлаш ұрған талантты баланың қиялы шексіз. Қытай Республикасының президенттігін білесің бе? Си Цзиньпин. Ал Қытай Республикасында қанша халық саны қанша? 1 миллиард 400 миллион 328 мың. Арсен Тапенов үлкендер қойған сауалдарға осылайша оңай жауап береді. Төрткіл дүниенің тулары мен мемлекеттер астанасын тіпті президенттерін жатқа біледі. Әлем картасындағы елдердің географиялық орналасуын көрсетіп айту оған еш қиынға соқпайды. Өзгелерден даралап тұрған осындай ерекше қабілетін алғаш ата-анасы байқаған. Ең бірінші рет баламыз әлем картасын көрген кезде сұрады: "Бұл не сурет?" деп. Сосын біз қысқаша түсіндіріп бердік. Бұл содан баланың қызығушылығы одан сайын артып, біз уже өзіміз де білмейтін сұрақтарды қоя бастады баламыз. Ой ұшқыр оқушы барлық сабаққа да жүйрік. Мұғалімі оның есте сақтау қабілеті ерекше дейді. Әрсен сөзбен көріп, естігендерін лезде жаттап алады. Енді нөмір 102-ші мектеп педагогтары мұндай дарынды талапкердің таудай талабын одан әрі дамытуды көздейді. Сабақ өте бастаған кезде дауысты дауыссыз дыбыстардың түрлерін ажыратып, дауыссыз дыбыстардың үш топқа бөлінетін оның қатаң ұяң үндекенін және оған неше әріп қайсына қанша әріп жататынын бірден менің бір сабақта айтқанымнан ұғып алып, одан кейін біз талдау жұмыстарын жасаған кезде бұл бала жаңағы ешқандай мүдірмей тапсырмаларды орындап отырды. Әлемді тану үшін бірнеше тілді жетік білу керектігін Әрсен жақсы түсінеді. Сондықтан қазір ағылшын тілін тереңнен оқытатын курстарда білім алып жүр. Өскемендегі Оралхан Бөкей атындағы қалалық кітапханада Алматы қалалық жастар қоғамдық ұйымының бастамасымен Буккроссинг жобасы басталды. Бұл әлеуметтік бастама аясында республиканың 17 қаласында 57 алаң ашылады. Кітап оқуға ниетті кез келген азамат өзіне ұнаған әдебиетті кітапханадан тіркеуден өтпей-ақ арнайы сөреден алып мазмұнымен таныса алады. Буккроссинг жобасының алғашқы қатысушысы студент Айым Мырзабекова. Оның айтуынша, әрбір оқыған кітабы жаңа бір әлемге жол ашады, білімін жетілдіруге мүмкіндік береді. Мен бұл жерге өзімнің үйде жатқан кітаптарымды алып келдім. Үш кітапты үйде оқыған, өзім оқып білген кітаптарымды осы жерге әкеп қойдым. Және өзіме керек үш кітапты алдым. Мен көбінесе Мұхтар Әуезовтің кітаптарын оқығанды жақсы көремін. Мына сөреде қазақ, орыс, шетел әдебиеті классиктерінің түрлі шығармалары жинақталған. Арасында 21-ші ғасырдың заманауи бестселлері де бар. Ерікті кітап алмасу жобасының мақсаты оқырман санын көбейтіп, жастардың таным көкжиегін кеңейту. Кітабын оқып болған адам балалар үйінен келеді. Студент кезде қолданған ұлының сөздігін алып келуі мүмкін. Алып келген кітапты қалдырып, орнына басқа кітапты алып кете алады. Қарапайым тілмен айтқанда, кітап айырбасы.
Ұйымдастырушылардың айтуынша, буккроссинг жобасы қала тұрғындары арасында кеңінен қолданылуда. Мәліметтерге сүйенсек, бір аптаның ішінде жүздеген адам жобаға қатысқан. Салтанат Кеңесбекқызы, Аяулым Смағұлова, Руслан Тақсанов, арнайы Қазақстан тынысы үшін. Бұл аптаның қорытындысы осы. Сіздермен болған мен Тұмарым Бабасанова. Келесі жүздескенше, хош, сау болыңыздар.